Біздің елдегі түрмелерді жағдай қалай? Сотталғандардың құқығы толық қорғалып жатыр ма? Проверки показали, что ни одна колония не соответствует стандартам. Тексеріс көрсеткенде елде бірде-бір түрме халықаралық стандарттарға сай емес. Түзету орындарының дені көп адам бірге отыратын барактық үлгідегі мекемелер. Түрменің басшылығы сотталғандарға күш көрсеткен кінәлілер қандай жазаға тартылады? Мекеме бастығының өзі жұмыстан босатылды. Оның 2 орынбасары қазір жауапкершілікке тартылып жатыр, қылмыстық жауапкершілікке тартылып жатыр. Қылмыстық атқару жүйесі жаңғыртылады. Түрмелерге қандай реформа жасалады? Мы приняли ряд еще и других мер. Алдағы уақытта сотталғандарға берілетін тамақ заттардың салмағы 14-тен 20 келіге дейін ұлғайтылады. Өмір, қылмыс, абақты, өкініш. Адам жаны қиналады. Түрменің аты түрме, зонаның аты зона. Түрмедегі тұрмыс түзеледі. Барактық сипаттағы түзету мекемелері камералық үлгіге ауысады. 2023 жылға дейін елде жаңа абақтылар пайда болмақ. Мұның сыры неде? Қылмыстық атқару жүйесіне реформа жасауға не себеп болды? Түрмелерді қандай өзгерістер күтіп тұр? Мұның бәрін байыбына барсақ бағдарламасында баяндаймыз. Бүгінде елде 82 түзеу мекемесі бар. Бізде түрмелер жазаға байланысты бірнеше деңгейге бөлінеді. Біріншісі жалпы тәртіп, екіншісі қауіпсіздігі төмен мекеме, одан соң қатаң үлгі, төртіншісі ерекше тәртіптегі түрме, соңғысында аса ауыр қылмыс жасағандар жазасын өтейді. Бұлар кімдер? Бірнеше рет адам өлтіргендер, каннибалдар, террористер, өмір бақи бас бостандығынан айырылғандар. Мұндағы тәртіпте тым қатаң, қандықол қылмыскерлер жеке-жеке камераларда отырады. Даланы көрмейді, тек тас қабырғасы бар, төбесі ашық, қапасқа ғана шығып, ауа жұта алады. Оның өзінде көздерін байлап, арнайы күзет алып жүреді. Наручники одеты. Отсекающие открыты. Я, например, такой, сказал, ярый сторонник того, чтобы в стране не было пожизненного лишения свободы. Мен өзім адамды өмір бақи бас бостандығынан айыру туралы жазаға қарсымын. Ауыр қылмыс жасағандар 25-30 жылға дейін сотталса болады. Ал ең ауыр қылмыс жасағандарға бұрын өлім жазасы кесілетін. Бірақ бұл бойынша біздің елде мораторий. Қателеспесем, біздің елде өлім жазасы 2003 жылға дейін күшінде еді. Кейін президенттің жарлығымен өлім жазасына мораторий жарияланды. Ең максималды жаза болып, өмір бақи бас бостандығынан айыру тағайындалды. Бір қарағанда ауыр қылмыс жасаған жандардың ауыр жаза арқылап, бірнеше жылға қатаң түрдегі түрмеге қамалатындығы дұрыс-ақ. Өйткені қалыптасқан түсінік бойынша өзгеге зәбір көрсеткен адамның бұдан кейінгі өмірі өксікке толы өкінішті қияметке айналуы қажет. Бірақ бұл жекелеген адамдардың пікірі болғанымен, қоғам бұған басқаша қарайтындығы белгілі. Сондықтан болса керек, кезінде Уинстон Черчиллдің өзі де қандай ел екендіктеріңді айту үшін әуелі түрмелеріңді көрсетіңдер деген екен. Бірақ Проверки показали, что ни одна колония не соответствует стандартам международным. Их конструкция барачная, там содержится до 40-80. Тексеріс көрсеткенде елде бірде-бір түрме халықаралық стандарттарға сай емес. Түзету орындарының дені көп адам бірге отыратын барактық үлгідегі мекемелер. Бір қапастың өзінде 80-ге дейін адам отырады. Ал оларды бақылап, уыстарында ұстау мақсатында белсенділер қолданылады. Жалпы айтқанда, халықаралық стандарттар ол камерада 2 адам болу керек. Халықаралық жағдай сондай.
Біз әлі оған енді қазір осы мына блоктарды салғаннан кейін жаңа өзіміздің қазіргі біздің камералық жағдайдағы түрмелерімізде ол жерде 2 адамдық орындар да бар, бірақ көбісі жаңағыдай 4 адамдық. Соны біз 2 адамдыққа сәйкестірген кезде біз сол кезде халықаралық стандарттарға жетеміз. Халықаралық талаптарға сәйкес болу үшін елдегі қылмыстық атқару жүйесін реформалау ісі қазір қолға алынды. Алдымен бір қапаста бірнеше адам отыратын барактық сипаттағы түрмелерді камералық үлгіге ауыстыруға басымдық берілмек. Неге? Потому что это исключает много проблем, которые создает пребывание осужденных вот на таком, я бы сказал, казарменном положении. Себебі барактық үлгідегі түрме жаңадан келгендерге қиындық туғызады. Ол жерде топ болып отырған соң түрлі түсініспеушіліктер туындайды. Мұны жасырмаймыз. Барактық қапастарда түрлі мінездегі, түрлі жастағы адамдар бірге отырады. Тиісінше проблемалар да болады. Сондықтан елде 2023 жылға дейін 1200 адамға арналған 12 камералық блок салу жоспарланып отыр. Бірақ бұл сотталғандардың тек 5%. Сондықтан бас прокурор үкіметке түрмелерді жаңғырту бойынша ұсыныс жасаған. Атап айтқанда, жоғары шенді құқық қорғаушы барактықтан камералық үлгідегі түрмелерге көшу үшін қажетті көлемде қаражат бөлу мәселесін көтеріпті. Бұл жөнінде президентке де баяндалған. Қазіргі таңда 2 бізде проектно-сметная документация дейді ғой. Соның 2 жаңа экспертизадан өтіп, ол Павлодар облысы мен Атырауда. Жаңа қоршаулары дұрыс мекеме инфраструктурасы бар мекемелерде жаңа отрядты жасақтық барактық дейміз ғой. Сондай мекемелерді алып тастап, орнына 100 адамдық камералық жағдайда үлгідегі жаңа блок салынып жатыр. Келешекте 23 жылға дейін сондай әр облыстарда енді қазіргі таңда экспертизасы қалай өтіледі, жаңа сараптамасы қалай бекітіледі, солай біз кезең-кезеңмен әр облыстарда сондай блоктық 100 адамдық камералық жағдайда, камералық үлгідегі жаңағы блоктар саламыз. Қылмыстық атқару жүйесін тез арада жаңғырту үшін жаңа заң жобасы да әзірленді. Талқылау кезінде 200-дей ұсыныс түскен. Оның 54-і іріктеліп алыныпты. Бұлар енді қылмыстық және қылмыстық атқару кодексі туралы жаңа заң жобасына енгізілмек. Вот эти 54 поправок, которые были внесены рабочей группой, направлены на... Заң жобасына кіргізілетін 54 өзгеріс сотталғандардың құқықтық жағдайын жақсартуға бағытталған. Жазаны жеңілдетуге арналып отыр. Сондай-ақ қылмыстық атқару мекемелерінің жұмысына азаматтық қоғам өкілдері де бақылау жүргізу бойынша заң жобасында арнайы баптар бар. Түрмелерді бақылауды күшейту аса қажет болып тұр. Себебі сотталғандарға әлім жеттігі жасау тыйылмай келеді. 5 жыл 6 ай бас бостандығынан айырылдым. 155-те 14 мекемесінде жазамды өтеудемін. Бүгінгі 10 ақпан күні 2019 жылы тінту мерекесі деп алдап тұрып, бәрімізді ұрып соғып, тепкілеп, бәрімізді қорлап, денемізде мынандай гематомалар тасталып кетті, көгеріп соғып, ит қорлыққа салып жатыр, денеміздің бәрі арманысымызды аяққа таптап, бәрімізді ұрып соғып жатыр. Прокурор шақырсек, прокурор шақырмайды, суға тұншықтырып жатыр, бәрімізді қорлап. Пытка деген енді азаптау ғой, сіздің сөзіңіз пыткадан. Ол 146 бапта қылмыстық кодексте көрсетілген, жаңа жауапкершілігі аса ауыр қылмыс болып есептелінеді. Қылмыс Алматы облысының Заречный кентіндегі аты шулы түрмеде болды. Басшылықтың өзі сотталғандарға күш көрсеткен. Атап айтсақ, олар жаңа заңсыз әрекет жасаған, сотталғандарға күш қолданған заңсыз. Соның салдарынан қазіргі таңда 7 қызметкер қылмыстық жауапкершілікке тартылып жатыр. Мекеме бастығының өзі жұмыстан босатылды. Оның 2 орынбасары қазір жауапкершілікке тартылып жатыр, қылмыстық жауапкершілікке тартылып жатыр. Енді өте өрескел жағдай, бәрімізге
мен айтамын, жүйеге үлкен ауыр болып тиді, себебі бізде көп облыстарда жаңағыдай, жалпы айтқанда облыстарда тәртіп бар. Сол жаңағыдай қазіргі болған оқиға енді өз жаңағы заңсыздықты жасаған қызметкерлер жауапкершілікке тартылады. Оны біз әрбір мекемеге жеткізді, әрбір жиналыстарымызда айтып жатыр. Соңғы 3 жылда қылмыстық атқару жүйесінің 52 маманы заң бұзып, қызметін асыра пайдаланған үшін әртүрлі деңгейдегі жауапкершілікке тартылған. Ол тек қана азаптау емес. Ол тек қана жаңағыдай азаптау немесе жалпы ішінде, оның ішінде жаңағыдай сыбайлас жемқорлық деректерімен сотталған жаңа қызметкерлер бар, жаңағы бір нәрсені кіргізбекші болып, немесе сотталғанға бір жағдай жасамақшы болған, немесе жаңағыдай осы соңғы кездің өзінде көріп 37 адам жауапкершілікке тартылып жатыр. Қазіргі таңда енді ұсыныстар бар біраз, министрдің қарауында біраз ұсыныстар бар. Біз әр жүйеге, жаңағы әр түзеу мекемесіне өзіндік қауіпсіздік қызметкерлері бар, собственная безопасность деген. Соны әр мекемеге ұйымдастырмақшымыз. Каждый түзеу мекемесіне бір жаңа штаттық бірлікті қарастырып, сондай мүмкіншілік болса, өзіміздің ішіндегі штаттан қарастырып, ол дегеніміз не болады? Біріншіден жаңа өзіндік қауіпсіздік қызметкері тәртіпті бақылайды, жаңағы сыбайлас жемқорлық деректерін тоқтатады, жаңағы жалпы мекеменің ішіндегі болып отқан жағдайды уақытылы бізге баяндайды. Бейберекетсіздік яки заңсыздық неден болады? Қадағалаудың нашарлығынан дейді мамандар. Сондықтан түрмелердің бейне бақылау камерасымен қамтамасыз етілуі өзекті болып тұр. Бейне бақылау жүйесін күшейту керек. Көрінбейтін аймақтардың барлығы сол бейне бақылау жүйесінде болу керек. Онымен қоса ол бейне бақылау жүйесін мекемеге тәуелді қылмау керек. Мекеме қызметкерлері оны жаңағыдай ертең өзгертіп қоймайтындай жағдай. Сондықтан оны интеграциялау дейді ғой, басқа жүйемен интеграция жасап, соны бақылап отыру. Необходимо отметить также, что обеспеченность колонии видеокамерами и видеорегистрациями в тех колониях, которые проверяли мы в Алматинской и Восточно-Казахстанской области. Атап өтейік, түрмелердің камерамен қамтылуы төмен деңгейде. Мәселен, біз Алматы мен Шығыс Қазақстан облысындағы түрмелерге тексеріс жүргіздік. Біреуінің бейнебақылау камералармен қамтамасыз етілуі 64, екіншісінде 30% қана. Жеткіліксіз екендігі өз алдына, оның үстіне бұл камералардан түк пайда жоқ. Себебі оның бәрі түзеу мекемесі қызметкерлерінің құзырында. Яғни түрме өкілдері камераның ішіндегі материалды қарап, қалағанын өшіре салады. Бейнебақылау камерасының операторы сол түрменің басшылығына бағынышты. Сондықтан президент барақтықтан камералық үлгідегі түрмелерге ауыса отырып, ондағы бақылауды күшейту керектігін міндеттеді. Ал түзеу мекемелеріндегі камераларды ұлттық қауіпсіздік комитетінің бейне бақылау жүйесіне қосуды тапсырды. 2000 жылдары еліміз дүние жүзінде сотталғандардың саны бойынша 3-ші орында болған. Қазір 92-ші орындамыз. Кезінде Қазақстан түрмелерінде 92 мыңға жуық адам отырған. Қазір елдегі барлық түзеу мекемелерінде 30 мыңға жуық азамат жазасын өтеп жатыр. 2014 жылдан бері 12 түзеу мекемесі жабылған. Олардың коммуналдық жағдайы нашар болыпты. Себебі сонау 1930 жылдан бері жұмыс істеп келген. Қазірдің өзінде бар ондай түзеу мекемелер, бірақ өте ертеректе салынған мекемелер, жаңағы жалпы құрылыс жағдайы өте төменгі деңгейде болған, коммуналдық жағдай, сондықтан оны жалпы оның жаңағы охранный жаңағы дуалдары өте ескі, сондықтан сонда ескі мекемелерді бірінші бастапқы бағытта соларды біз жабуға іс-әрекет жасадық. Келешекте біз жаңағы камералық жағдайға өтеміз деп жатырмыз ғой. Сол жаңағы барақтық жағдайдағы түрмелердің ішін ретке келтіріп, блоктық жүйені салатын болса, камералық жағдай, мен ойлаймын, қысқару мүмкіншілігі бар әлі де. Провели масштабные проверки во многих колониях, выявили 2500 нарушений. Еліміздегі түзеу мекемелерінде кең көлемде тексеріс жұмыстарын жүргіздік.
Нәтижесінде 20 мыңнан аса заң бұзушылық анықталды. Ол қарапайым антисанитариялық жағдайдан бастап жазасын өтеушілерге күш қолдануға дейін ұласады. 28 шағым қабылданды. Кінәлілердің үстінен сотқа дейінгі тергеу басталды. Бүгінде түрмелердегі бақылауды күшейтуге жергілікті атқарушы орган өкілдері де атсалысқаны ләзім. Қазір олар қадағалай алмайды. Неге? Себебі түзеу мекемелері облыстық қазынадан қаржыландырылмайды. Ни для кого не секрет, что сегодня КУИС у нас финансируется от республиканского бюджета. Есть у нас регионы, есть акимы. Ешкімге де жасырын емес. Бүгінде біздегі қылмыстық атқару комитеті республикалық бюджеттен қаржыландырылады. Ал түрмелерді бейне бақылау камераларымен толықтай 100% қамтамасыз етуге дайын отырған өңірлер, әкімдер бар. Бірақ мұндай іске заң жүзінде тыйым салынған. Яғни облыстық бюджеттен түрмелер қаржыландырылмайды. Сондықтан біз бюджет туралы кодекске өзгеріс енгізу туралы ұсыныс жасадық. Яғни бақылау жүргізу үшін түзету мекемелеріне толықтай болмаса да жергілікті қазынадан қаржы бөлінуі керек. Бұл камералардағы жазылған материалды өшіріп тастаудың алдын алады. Ал бейне бақылау құралдары арқылы қадағалау күшейген соң тек сотталғандар емес, түрме қызметкерлерінің мінез құлқы да өзгереді, жауапкершіліктері артады. Яғни мұндай істен 2 есе нәтиже болады. Елордада өткен форум кезінде бас прокурордың орынбасары қылмыстық атқару жүйесін жетілдіруге арналған жаңа заң жобасын қыркүйектің 20-сында парламентке енгіземіз деді. Жаңа заң жобасы қабылданғанша министрліктің өзі кейбір кемшіліктерді түзетпек. Мы приняли ряд еще и других мер. В частности, в ближайшее время будет увеличен общий вес передач осужденных с 14 до 20 килограммов и продлен. Біз сотталғандардың құқықтық жағдайын жақсарта түсу үшін бір қатар шараларды қабылдадық. Атап айтсам, жақын арада жазасын өтеушілерге берілетін тамақ заттардың салмағы 14-тен 20 келіге дейін ұлғайтылады. Таксофон аппараттарының жұмыс істеуі кешкі сағат 21:00-ге дейін ұзартылады. Себебі мен сотталған азаматтармен кездескенімде, олардың дені әйел бала шағалары үйлеріне кешкі сағат 6-дан кейін келетінін айтып, телефон арқылы сөйлесудің уақытын ұзартуды сұрады. Форум кезінде министр жүйедегі кем-кетікті өз айтты. Әсіресе сотталғандар мен туыстарының кездесуі бір шама қиындап кеткен. Енді жеңілдетілді. Мәселен, Для родственников, прибывших на длительные свидания, исключены справки из спеццентра. Адамдар сотталған жақындарымен ұзақ мерзімдік кездесуге келердің алдында жұқтырылған иммун тапшылығының синдромы, яғни жидыс орталығынан денім сау деген анықтама әкелу керек болатын. Міне, осы талап алынып тасталды. Мойындау керек, кейбір департаменттердің бастықтары екі тараптың ұзақ мерзімді кездесуіне қатысты негізсіз ережелерді қойған. Қажет емес медициналық құжаттарды сұраған. Осыларға тыйым салынып, жазасын өтеп жатқан адам мен туысының кездесу шарттары жеңілдетіледі. Менің тапсырмама сәйкес жыл соңына дейін барлық түрмелер тексеріледі. Бүгінге дейін орынбасарларым Ақмола, Жамбыл облыстары мен Нұр-Сұлтан, Шымкент қалаларындағы түзету мекемелерін тексеріп келді. Анықталған кемшіліктерді тез арада түзету бойынша шешім қабылданды. Министр тағы бір жаңашылдықты айтты осы форумда. Енді алдағы уақытта түрмелердегі медицина қызметкерлері түзеу мекемесінің басшылығына емес, тікелей денсаулық сақтау министрлігіне бағынышты болуы мүмкін. Бұл да абақтылардағы кей бармақ басты көз қыстылықтың алдын алуға сеп болмақ. И самых ключевых, на котором настаивало гражданское общество, это передача медицинской службы в ведение Министерства здравоохранения. Азаматтық қоғам өкілдері қылмыстық атқару жүйесіндегі медициналық қызметті денсаулық сақтау министрлігіне өткізу мәселесін көтерген еді. Бұл жағдай бірнеше рет айтылды. Біз оны қолдап отырмыз.
Қазір аталған ведомство өкілдері ұсынысты қарастырып жатыр. Әзірге пилоттық жоба ретінде бұл тәжірибені Қарағанды мен Алматы облысында жүзеге асырамыз. Яғни аталған өңірлердің түзеу мекемелерінде жұмыс істейтін дәрігер, медбикелер қылмыстық атқару жүйесінің емес, денсаулық сақтау министрлігінің құзырында болады. Тағы бір өзекті мәселе ауылды жерлердегі мекемелерде жазасын өтеп жатқан сотталғандардың жұмыспен қамтылуы. Бұл орайда министрлік өкілдері түрмелерді жұмыс орындарын ашу үшін мемлекеттік жекеменшік әріптестікке иек артпақ. Егер жаңағы ГЧП мен біраз жаңағы үлкен компаниялар бізге істейтін болса, біз орын дайындап береміз. Егер олар біздің сотталғандардың жаңағы жұмыспен қамтамасыз етеміз десе, біз оның барлығын жаңағы келісім шарттарда көрсетіп, ары қарата жұмыс ұйымдастыруға сондай жағдай жасалынып жатыр. бұл ЕЦ 166-да 10 мекемесі елордада орналасқан. Әуелде қатаң тәртіптегі мекеме еді. Қазір қауіпсіздігі барынша төмен түзеу колониясы. Бұл жерде 3 түрлі санаттағы сотталғандар отырады. Біріншісі абайсызда қылмыс жасағандар. Ол мысалы көлікпен адамға қағып кеткендер немесе көлік апатында кінәлі деп танылғандар. Екіншісі қасақана қылмыс жасағандар. Ал үшіншісі жемқорлық дерегімен ұсталғандар. Мекеме 500 адамға арналған. Қазір 300-ден аса азамат жазасын өтеп жатыр. 5 жатақханасы бар. Бір бөлмеде 4-5, екіншісінде 10-15 адамға дейін жатады. Мекеме келгеннен бастап, карантин бөлімінен бастап, оларға тәрбиелік жұмыстар жүргізіп, олардың бәрін жаңағы мемлекеттік органдарға, оны кейін өзімізді өндіріс аймақта жұмысқа жібереміз. 100% қазіргі таңда барлығы жұмыс істейді, сотталғандар. Жұмыс беру үшін бірінші келісім шартқа отырамыз, 3 жақтан. Жаңағы жұмыс беруші, біздің мекеме, оны кейін сотталған. Ал жұмысқа алып барып әкелу, это жұмыс берушінің міндетіне еді. Таңертең келеді, мысалға ол жұмыс берушіде 10 сотталған жұмыс істейтін болса, таңертең жұмыс беруші келіп, 10 сотталғанды алып, бізде бірінші бақылау өткізу бекетінде журнал бар, сонда қол қойып алып кетеді өзінің көлігімен. Кешке жұмыс біткеннен кейін жұмыс беруші келіп, 10 сотталғанды әкеліп, тапсырып, қайттан қол қойып өткізін деп кетеді. Бауыржан Дәуленов, Шығыс Қазақстан облысының тумасы, Қарағандыда тұрыпты. 3 баласы бар. Толыққанды отбасының мүшесі. Былтыр абайсызда көлікпен адам қағып кеткен. Адам жаны қиналады. Түрменің аты түрме, зонаның аты зона. Енді, конечно, бұл бас бостандығынан айырылғаннан кейін және күнделікті 3 бала шағаның ортасында болғандай болмайды. Ол бәрібір. Адам жаны қандай болса да жанын қиналады. Өйткені бірінші рет көрдік қой осының бәрін, бірінші рет көріп отырмыз. Түрменің не екенін көрдік. Және следственный изоляторда жап отырдық, сол жерде тергеумен. Соның бәрін көрдік көзімізбен. Конечно, ауырады жүрегім. Енді соған мойымай шыдайсың. Мойымай өмір сүріп жатыр. Айтуынша, сотталғандардың түрмелерде жұмыспен қамтылуы аса маңызды. Өмірге деген құлшынысы артады. Баз кешпейді, түңілмейді. Жүйеде жасалған һәм жасалатын реформалар жазасын өтеушілердің құқықтық жағдайын жақсарта түсу деген ой ғой біздікі. Себебі абақтыда отырған әр адам ертеңгі күніне үмітпен қарайды емес пе? Бостандыққа шығар күнін санап. Срок 3 жыл 8 ай бар маған әлі. Енді амалламандығын беріп, бәрі түгел енді оңынан туып жатса, босап жататын болсам, конечно, енді ондай жағдайға бармауға тырысамын ғой. Енді жәнегі мәшіге көрілген жақындауға енді болмайды, жақындай алмайсың деп осында. Енді барғаннан кейін жұмыс істеп, жаңа семьяны, қыздарым, балаларым кішкентай, соларды қияға қондырып, ұясына қондырып, соларды оқытқызып жеткізіп, ең бірінші мақсатым осы менің.